Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Дарын Сағитов, сурдо аудармашы Жандос Әділов. Алдымен бүгінгінің басты жаңалықтарына тоқталайық. 40 бас ірі қарадан бруцеллез анықталған, меншіктің малы неге егілмейді? Жылу қайда кетіп жатыр, қалалықтардың пәтерлері неге жылымайды? Жерлесіміз Азия чемпионатында Қазақстан құрамасының қоржынына алғашқы медальді салды. Спортшының қандай биіктікті бағындырғаны туралы сәл деңгейін. Әлемдегі дамыған елдердің қатарына қосылу үшін Қазақстанның мүмкіндігі зор. Мақсаттарды еңсеруге елбасының биылғы жолдауы бағыт-бағдар болады. Нұр Отан партиясының қалалық филиалында өткен дөңгелек үстелге қатысушылардың пікірі осындай. Жиынға мәслихат депутаттары, кәсіпорын басшылары мен бастауыш партия ұйымдарының төрағалары мен жастар қатысты. Шара барысында жиналғандар бағдарламалық құжатқа сәйкес атқарылар жұмыстарды пысықтады. Айтуларынша, болашақта жүзеге асырылар кешенді жобалар халықтың өмір сүру сапасын арттыруға бағытталу керек. Бұл ретте барлық саланы жаңғыртудың маңызы зор. Әсіресе, адами капитал мен білім берудің жаңа сапасын жасау қажет. Бұған қатысты елбасы жолдауында барлық жастағы азаматтарды қамтитын білім беру ісінде өзіміздің озық жүйемізді құруды жеделдету қажеттігін тапсырған болатын. Жастарымызға көңіл бөліп, бүгіннен бастап, балалар бақшасынан бастап, жақсы тәрбие беріп, патриоттық сезімін ұлғайтып, олардың білімдерін жетілдіріп, ол азаматтарды оқытып, өзімізге, елімізге қызмет жасайтындай жасасақ, онда біздің болашағымыз экономикамызда дамиды, біздің саясатымызда дамиды, біздің ғылымымызда, білімімізде дамиды. Ауылдағы тұрғындардың меншік малдарының егілмеуі салдарынан ауру тараған. Мәселен, қалаға жақын орналасқан Азерке елді мекенінде былтыр 40 бас ірі қарадан бруцеллез анықталған. Нәтижесінде індет тараған мал түгелі жойылып, тұрғындар қол қусырып қалған. Алайда мамандар ірі қараның дертті болуы тұрғындардың салақтығынан деп отыр. Қала әкімінің ауыл халқы алдындағы есебінде көтерілген түйткіл алда қалай шешімін таппақ? 9 елді мекеннің басын біріктірген Азерке ауылдық округінде бүгінде 3000-ден астам адам тұрады. Халықтың басым көпшілігі мал бағып, бақша баптайды. 100-ден астам шаруа қожалығы мен 700 жеке меншік қосалқы шаруашылық бар. Округ әкімінің айтуынша 2017 жылы Азеркеде сүт қабылдайтын пункт ашылып, қазір тұрғындардың ахуалын жақсартуға едәуір ықпал етіп отыр. Дегенмен елді мекенде қайта өңдеу секторы ақсап тұр. Ішкі туризмді дамыту бойынша қолда бар мүмкіндіктер толық пайдаланылмайды. Бізде өндірілетін өнімдер, картоп, қияр, басқа өнімдер 99% арзанға кетіп, дайын өнімдер кетті. Өндіруші кәсіпорын жоқ. Бұл мәселені қайтарып тұру арқылы өндірісті тарту арқылы шешу керек деп есептеймін. Қаштар кептас қаланың елді мекендерін табиғаты ертіс өзенінің бойында демалыс орнын ашуға, туризмді дамытуға қолайлы. Осы мәселені қолға алу жұмыс орындарын ашу, жеке меншік әріптестік дамыту басты бағытымыз. Округте күрмеуі шешілмеген мәселелер де бар. Тұрғындарды ветеринарлық қызметтің жұмыс алаңдатады. Өткен жылы бұл жерде 40 бас ірі қарадан бруцеллез анықталған. Нәтижесінде мал жойылып, тұрғындар қол қусырып қалды. Ал ауылдағы ағайын үшін мал басты кіріс көзі. Қазір сиырлар бұзау тастап жатыр. Олардың саны 20-дан асты. Тиісті орындарға бұл мәселені әкім келгенде айтам деп едім, малдардан қан ала бастады. Күзде 5 сиырдан бруцеллез белгілері анықталды. Халық қолда бар малынан айырылып қалды. Бәріміз сол сүтпен жан бағып отырмыз. Мәселеге қаныққан қала әкімі Ермак Сәлімов орын алған жағдайға қатысты жауапты тиісті бөлім басшысынан сұрады. Бруцеллезге қарсы вакцинация жүргізу қажет, бірақ ешкім малды ектіргісі келмейді. Неге? Себебі ол ақылы. Бұл шаралар мемлекеттік тапсырысқа кірмейді. Мал иесі екпе жұмыстарын өзі төлеу қажет. Алайда ешкімнің қалталарынан ақша шығарғысы келмейді. Көптеген ауылдарда бруцеллезге қарсы егілген малдар жазылып кетеді. Сіздерде округ бойынша 123 ірі қара ғана егілген, ұсақ малда 69 басқана. Кездесу барысында шаһар басшысы бөлім жетекшісіне тұрғындармен арнайы жиын өткізуді тапсырды. Түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, мәселені бір жақты ету керек. Тұрғындар тарапынан көтерілген тағы мәселе Семей Талица бағытындағы жолды жөндеуге қатысты болды. Біз үшін бұл жол өте маңызды. Ол жөнделер болса, өңірімізге, соның ішінде округімізге жақсы болар еді. Ауылдың тынысы ашылып, көлік қатынасы да жақсарар еді.
Қазір байқауға қатысты шаралар қолға алынды. Қателеспесем 7 ақпанда қорытындысы шығады. Көктем шығысымен жолды жөндеуге кірісеміз. Ермак Бидахметұлының айтуынша, атқарушы билік қала іргесіндегі ауылдық округтердің жағдайын бақылауда ұстайтын болады. Қолға алынған жұмыстардың барлығы халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталады. Дарын Сағитов, Самат Секенов, Серік Нұртазинов, Семей телеарнасы. Кейбір тұрғындардың пәтерлерінің салқын болуына көршілер кінәлі. Мұндай қорытындыны жылумен қамту жағдайын саралаған қоғамдық кеңес мүшелері жасап отыр. Мәселен, кейбір қалалықтар пәтерлерін жылылау мақсатында түрлі әдістерді қолданғандар белгілі болды. Дені еш рұқсатсыз жылу жүйелерін өз бетінше өзгертіп алған. Бірі жылы едендері жасаса, енді бірі балкондар мен лоджияларды жауып қосымша жылу тартқан. Салдарынан ондай пәтерлердің көршілерінде жылу жетіспейді, дейді мамандар. Әкімшілікте өткен баспасөз мәслихатында жылу коммунэнерго кәсіпорнының өкілдері бүгінгі таңда қаланы жылумен қамтуда ешқандай мәселенің жоқ екендігін айтты. Алайда одан тұрғындар тарапынан түсетін шағымдар саны азаяр емес. Мысалы, жылумен қамтушылар 9 қабатты Шәкәрім даңғылы бойындағы 58-ші үйдің неге суық екендігіне тоқталды. Бірінші қабаттағылар мен шағын кәсіпкер өз жүйелерін жетілуден қосып алған. Сондықтан су тікелей солар арқылы жертөлеге барады. Сондай-ақ көбінде жеке пәтер иелерінің келісімінсіз тік құбырлардың пластикке ауыстырылғандығын анықтадық. Олардың мөлшері сыртынан қарағанда бірдей көрінгенмен іші тар болады. Кәсіпорын қызметкерлері бірнеше пәтерлерді аралаған. Нәтижесінде олар тұрғындардың пәтерлерінде жылу батареяларының секцияларын көбейтіп, орталық жылу жүйесі есебінен жылы едендер салып алғандықтарын анықтаған. Мұның барлығы белгілі бір жүйені бұзуға апарып соғады, дейді мамандар. Бұл үй бойынша ереже бұзушылықтарды жою туралы нұсқама жазылған. Дегенмен ұқсас мәселелері бар, өзге де үйлер жетерлік. Тұрғындар лоджияларын кеңейтіп, оны да орталық жылу жүйесі есебінен жылылайды. Мысал ретінде Мұхамедханов көшесі бойындағы 33-ші үйді алуға болады. Бесінші қабатта лоджияны кеңейтіп жылы еден төсеген. Түнде олар ұйықтап жатқанда су аққан. Сол себепті бізге тұрғын үй инспекциясымен, жергілікті полициямен бірлесіп олардың не істегендігі жөнінде сараптама жасау керек. Менің байқауымша бұрын мұндай болмайтын. Қазір шағын және орта кәсіпкерлік салдарынан адамдар тоңа бастады. Біз бұл туралы әкіммен сөйлестік. Егер олардан ақша жинаса, адамдар бұлай тоңбас етті. Бір жағынан шағын және орта кәсіпкерлік тұрғындарды айналып өздерін жылумен қамтымақ болса, екінші жағынан көршілері есебінен өздеріне ыңғайлы жағдай жасап алған қамсыз тұтынушылар ғимаратты толықтай жылумен қамтуға кедергі келтіруде. Қоғамдық кеңес мүшесі Николай Исаевтың айтуынша, көптеген үйлер ескі және жылылауды қажет етеді. Егер бұрын салынған үйлердің қабырғасының қалыңдығы 65 сантиметр болса, қазірде ол 5 сантиметрге артық. Эльмира Жүсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Семейлік спортшы Надежда Дубовицкая жабық кешендегі Азия чемпионатында жеңіл атлетикадан Қазақстан құрамасының қоржынына алғашқы медальді салды. Турнир 1 ақпанда Тегеран қаласында басталды. 180 сантиметр биіктікті бағындырған Надежда Дубовицкая жарыстың алғашқы күнінде қола медаль иеленді. Мұндай нәтижені ирандық Сепедех Тавакколи де көрсетті. Алайда жасаған талпыныс саны аз болғандықтан екінші орынға тұрақтады. Бәсекеде өзбекстандық Надия Дусанова 187 сантиметр биіктікті бағындырып жеңімпаз атанды. Иран астанасында өтіп жатқан чемпионат 3 ақпанда аяқталады. Қазақстан құрамасы сапында Дубовицкаядан бөлік Риддер қаласының тумасы Элина Михина өнер көрсетеді. Спортшы 400 метр қашықтыққа жүгірумен эстафетада бақ сынайтын болады. Семейде жеңіл атлетикадан қалалық біріншілік мәресіне жетті. Турнирге 13 пен 18 жас аралығындағы 170 спортшы қатысты. Жарыстан үздік шыққандар облыстық сайыста қала намысын қорғайтын болады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда.
Шахар деңгейіндегі жарыста 200-ге жуық қатысушы 3 жас ерекшелігі бойынша мықтыларды анықтады. 1999-2004 жылдары туған жас спортшылар олимпиадалық резервтегі мектептің колледждер мен жоғарғы оқу орындарының өкілдері. Бас төрешінің айтуынша, жеңіл атлетика семейде жақсы дамыған. Жастарға үлгі болатын алдыңғы буын бүгінгі таңда халықаралық жарыстарда ел намысын қорғап жүр. Легкая атлетика развивается очень хорошо. Бұл спорт түрінің қанат жаюына жергілікті әкімшілікте үлкен қолдау көрсетіп келеді. Қуантарлығы спорттың бұл түрімен айналысуға балалардың қызығушылығы жақсы. Қала, облыс, ел намысын қорғап жүрген спортшыларымыз аз емес. Жеңіл атлетика кез келген спорт түрі сынды төзімділікті қажет етеді. Төккен термен үздіксіз жаттығулар үлкен жеңістерге бастайды. Саяхат Мұхтаров жүгірумен небәрі 2 жылдан бері айналысады. Алайда ерік жігерінің арқасында талай биіктерді бағындыруды көздеп отыр. Жеңіл атлетика спорт түрі өте кең таралған. Жас талғамайды және де ол спорт түрі денсаулыққа қай кезде болсын керек. Турнир қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер медальдармен және мақтау қағаздармен марапатталды. Үздік спортшылар қала намысын облыстық жарыста қорғайтын болады. Аймақтық сайыс 7-10 ақпан күндері Өскеменде өтеді. Дарын Сағитов, Бақытгүл Қазез, Ернұр Қалилов, Семей телеарнасы. Бүгінге осы, демалыс күндеріңіз жақсы өтсін, аман болыңыздар.